Еліміздің саяси сахнасындағы өзгеріс көпшілікті толғандырып жатқан сәтте, түркі жұрты шаттанған Түркістан облысында да жаңалыққа куә болдық. Рухани Астанаға Нұр Отан партиясының хатшысы Қаныбек Жұмашев келді. Көшбасшы партия хатшысының қатысуымен өткен конференцияда Өмірзақ Шөкеев жергілікті жердегі партия жұмысын қолға алды. Қазіргі сәтте Қазақстанға дүние жүзі қарап отыр. Саяси өзгеріс барлығын толғандыруда. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев жұмысты тоқтатпай, жалғастыру керектігін айтты. Осыдан кейін Түркістан қаласында кезектен тыс 37-ші конференция өтті. Бұл жиынға келгендердің қатарында көшбасшы партия мүшелері, Түркістан облысы мәслихатының депутаттары, жергілікті биліктегі басшылар бар. Аймақта партия мүшелігіне сайланған 300 болса, соның 297-сі қатысты. Күн тәртібіндегі басты мәселе Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалының төрағасын сайлау. Елордадан аттерлетіп жеткен Қаныбек Бекболатұлы ең алдымен жиылған жұртты Наурыз мерекесімен құттықтап, ізгі тілегін жеткізді. Түркістан облысының облыс орталығы ретіндегі қарсалып отқан алғашқы Наурыз мерекесі. Ендеше баршаңызды осы бір тарихи сәтпен де құттықтап, ұзағынан болсын деген тілек айтқым келеді. Елбасының шешімімен таяуда ғана өңірге басшы болып Өмірзақ Естайұлы Шөкеев келді. Өмірзақ Естайұлы ұзақ жылдардан бері жоғары лауазымды қызметтерді абыроймен атқарып келе жатқан елбасының ең сенімді көмекшілерінің бірі. Қандай қызметте болса да партия төрағасының елбасының сенімінен шығып шебер ұйымдастырушылық қабілетімен танылған өте тәжірибелі еңбекқор кәсіби деңгейі жоғары басшы. Ендеше Өмірзақ Естайұлы қызметіңізге табыс және сәттілік тілейміз. Жұмашев қызмет ауысқан Жансейіт Түймебаевты жергілікті жердегі партияның төрағалығынан шығарып, Шөкеевті сайлауды ұсынды. Ал жиылған көпшілік ұсынысты бірауыздан мақұлдады. Партиямыздың Түркістан облыстық филиалының төрағасы болып Өмірзақ Естайұлы Шөкеев бірауыздан сайланды. Арнайы партияның куәлігін тапсыруға рұқсат етіңіз. Сонымен Нұр Отанның Түркістан облысы бойынша төрағасы бұдан былай Өмірзақ Естайұлы 2019 жылдың 26 ақпанынан бастап Түркістан аймағының билігін тізгіндеген Шөкеев әкім болған күннен жаңа құрылыс жүріп жатқан шаһарды назарға ұстады. Саяси басшыға тән қабілет қарымы белгілі азамат баяндама жасап елдің тұрмыстық жағдайын жақсарту бойынша атқарылатын тірлікті қысқа қайырды. Бүгінде Түркістан облысында 86600 көп балалы отбасы бар. Бұл республикалық көрсеткіштің 25.4% құрайды. Биыл ең төменгі күнкөріс деңгейін 70%-ға дейін өзгертуге байланысты алдын ала есептер бойынша облыста атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны 283 мың адамға дейін немесе 18 жылмен салыстырғанда 87 мың адамға көбейді. Үшіншіден, мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға, қамқоршыларға және отбасыларға жәрдемақы 30%-ға артты. Аудан, қала әкімдері мен басқарма басшыларына аз қамтылған және көп балалы отбасыларға қолдау көрсету бағытындағы нақты тапсырмалар берілді. Түркістан облысында нақты жұмыстар істеледі. Бүгін ұлыстың ұлы күнінде маған сенім білдіріп, партияның облыстық филиалын тапсырғандарыңызға көптен көп рахмет. Үлкен сенімді ақтау үшін бар күшімді салып, жұмыс істеймін деп уәде беремін. Осыдан кейін Қаныбек Жұмашев мінберге көтеріліп, Нұр Отан партиясының бүгінгі тынысы туралы ақпарат айтты. Көшбасшы партия жұмысы 4 бағыт бойынша атқаруды қолға алған. Енді Нұр Отан партиясының орталық аппаратында әр министр ай сайын есеп беріп, кездесу өткізеді екен. Бұл халық пен билікті байланыстыратын алтын көпір. Кәсіпкерлікті дамыту, білім және ғылым, агроөнеркәсіп кешен, денсаулық сақтау, индустриалды инновациялық және инфрақұрылымдық даму, жастарды қолдау мәселелері бойынша мемлекеттік бағдарламаларды тыңдауды Нұр Отан партиясының орталық аппаратында жүргізетін боламыз. Яғни әрбір 1,5 ай сайын бір министр келіп, орталық аппаратқа келіп есеп беріп тұрады. Осындай жұмыстар аймақтарда да қолға алынып, өңірлердің даму барысы туралы тыңдаулар өткізілетін болады. Біз әлеуметтік мониторинг деген үлкен электрондық партиялық жоба жасап жатырмыз. Цифрландыру саясатына лайықты. Міне осы жобаларды түгел біз қоғамдық қабылдау бөлмелеріне қосайын деп отырмыз. Әрбір ауылда қандай жұмыс жасалып жатыр, онлайн режимде біліп отыратын боламыз.
халқына төрт жылан жүзеге асырсақ, ауыл ел бесігі, жарық жүріп атыр ма, су барып атыр ма, халықтың көңіл күйі қалай? Міне осы мәселелердің бәрін енді цифрлық партия жобасында бірыңғай әлеуметтік терезе арқылы онлайн режимде көріп отыратын боламыз. Хатшы мінберде тұрып Түркістан облысы өркендей берсін, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті жасасын деген сәтте жұрт тебіренді, қимастық сезімін де білдіріп жатты. Сонымен қатар конференцияда ұсыныстар да болды. Мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақы тиісті отбасыларға жетуі тиіс. Бұл мәселе Нұр Отан партиясының бақылауында болмақ. Ең бастысы, іске ақ жүрекпен кірсе, қолдап қолпаштайтындар табылады. Ақсақалдың ақылына, жастың жалына, елдің сабырына сүйене жүріп, қазақ елін шыңға бастаған бейбітте берекелі тәуелсіздіктің ширек ғасырын тарихқа алтын әріппен ендірген Нұрсұлтан Әбішұлы әрқашанда ұлт көшбасшысы, шешімді дәл уақытында қабылдай білетін ұлы тұлға, саясаткер болып қала бермек ағайын. Ұлы даланың перзенті, ұлы даланың ордасы Нұрсұлтан қаласы жасай берсін. Елбасының Қазақстан халқына жасаған орасан еңбегі жоғары бағаланып, Астана қаласына Нұрсұлтан атауын беру, тұңғыш президент құрметіне монумент орнату, барлық облыстық қалалардың басты көшелеріне Нұрсұлтан Назарбаев атауын беру көңілден шықты. Әрбір партия мүшесі, әр саланың маманы, мұғалім білімді ұрпақ тәрбиелесе, тігінші сапалы киім тіксін, ғалым ел болашағы үшін жаңалықтар ашсын, құрылысшы сапалы баспаналар салсын. Сонда ғана біз Нұр Отан партиясының бағдарламасында белгіленген индикаторларды белсенділікпен орындаймыз деп ойлаймын. Жиын соңында Нұр Отан партиясының Түркістан облысындағы құрамына өзгерістер енгізілді. Яғни аймақта Шөкеев төрағалық ететін құрам бекітіліп, есімдер аталып шықты. Халық қалаған азаматтарға сенім артылып, партия жұмысын әрі қарай күшейтуге кірісті. Жиын мерекелік көңіл күймен аяқталып, конференцияға қатысқандар пікірмен бөлісті. Жаңа сайланған құрам, жаңа сайланған филиал төрағасы Түркістан облысы бойынша алда тұрған құрылар шаруаларды табысты атқарады деген үлкен сенімдеміз. Жұмыс көп. Осы облысты қайта құрған, құруға бағытталған жұмыстар, қаланы өркендетуге бағытталған жұмыстар. Мен осылардың барлығын партия төрағасы ретінде, партия филиалының төрағасы ретінде, облыс әкімі ретінде Өмірзақ Естайұлы жүзеге асырады деген біз сенімдеміз. Президентке келсек, Қасым Жомарт Тоқаев өте үлгілі адам. Қай жағынан алғанда журналистік қырғыда да қатысы бар, келіншегі журналист қойын, ал мынау қазақшасы да жөнделіп қалыпты, жақсы ойға алған істің біреуі болды. Қимаймыз елбасымызды, ол бірден бір айтатын болса, менің өзімнің Алтай Салимұлы, менің әкемнің өзі сынау сол 68 жылдар Днепрожижинскіде осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен біргелікті оқып, біргелікті жұмыс атқарған, ол үшін мен үлкен мақтаныш. Ал енді сол сондай дара жол салған ұлағатты ұлы кісілердің арқасындағы мына өзімізді қазір осы елде қызмет жасап жатқан жағдайымыз бар. Сондықтан да мына бүгінгі Наурыз күні, облыстың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын. Алдымыздағы бір мақсат, бір мүдде, бір болашаққа кетіп баратқан үлкен корабльміз. Ал корабльнің штурвалында бұл елбасы. Бір үлкен оркестр болатын болса, соның дирижері де елбасы. Астана қаласының бас архитекторы ретінде өзі жалғастыруға, халықтың арасында болуға мен тілектеспін. Қазақ елінің дамуы мен тоқтамайды, әрмен қарай жалғасын табады. Сондықтан да ол кісі әрмен қарай осы өз қызметін бергенмен басқа бағыт-бағдарымен осы Нұр Отан партиясының съезінде қабылданған шешімдерінің бәрі түгел әрмен қарай өз жалғасын табады. Қарамағында болған Қасым Жомарт Тоқаевты сайлап кеткен өте даналық деп есептеймін мен өз басым. Мен осы Түркістанның тумасымын, кіндік таңбан жері осы. Енді әсіресе біздің мынау көптеген ол кісілердің айта берсе жақсы нелер істері көп қой. Астананың өзі неге тұрады? Тақыр жерден Астана тұрғызды. Мынау Түркістанды кеше рухани астан бүткіл түркі халқына осындай түркі халқына орталығы қып Түркістан облысы жасап жатыр. Рахметтен басқа айтарымыз жоқ. Бағланбай Көбекқызы, Ақжол Рахманқұл, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.